şaşkın, şamşır ahmakan. Sen sonday güzelsen, ey ana vatan. İman dost halkıma, vasiye cehan. Şaynab jasna aziz, kara Qalpağıstan. Başka hizmetkerleri kelip otuptu. Şu qımbatlı uaqtta şu jurnalistlerge aşık malumat beruu üçin kelgen üçin birinchi kezekte rahmet aytamız. Kişiler bar hizmetkerlerine. Hammeңиздин кабагыңыз бар. Соңгу уақытта жол аракети коопсуздугу кызматкерлери менен айдоочулардын бир келишпөөчүлүктөрү өзара акындагы видео көрүнүштөр социалдык тармактарда кең кең жайып кетти. Суу балдардагы жумуштар, суу түшүнбөөчүлүктөрү түшүндүрүү. Сондой эле жол аракети коопсуздугу тарабындагы жаңылыктар, өзгерүүлөр, заң жүйөлөрү акында бир кең түшүнүккө ээ болосуңар деп ойлойм. Мен сөздү соң жанында Салават Калибеев берем. Биринчи таныстырууга чейин жол аракети коопсуздугу башкармасынын баспасөз каткери калган жанды таныштырып байланышчыларга сөз береди. Сол нелерди дыкат менен тыңлап, байланыштарды дыкат менен тыңлап, өзүңүздү керек жерлерди жазып алып, соңунан сурап жооптоого келтиребиз. Бир тартип сактап, кишиге алдыңгы дедей болмой, бир тартип сактап отурабыз деген тилектемин. Салам алейкум, урматтуу баспасөз конференция катышуучулары. Бүгүн Карабастан Республикасы ички иштер министри Капитан Батырбек Кожанов. Карабастан Республикасы ички иштер министрлиги жол аракети коопсуздугу басқармасы басшылыгынын тәрбиялык иштер боюнча орун басары подполковник Саламат Азизов. Карабастан Республикасы ички иштер министрлиги жол аракети коопсуздугу басқармасы маалымат диспетчерлик кызметинин башлыгы подполковник Алишер Айтымбетов. Карабастан Республикасы ички иштер министрлиги жол аракети коопсуздугу басқармасы жол кадагалоо бөлүмү башлыгы подполковник Рашид Машарипов. Карабастан Республикасы ички иштер министрлиги Карабастан Республикасы ички иштер министрлиги жол аракети коопсуздугу басқармасы тарабынан жол транспорт хадиселеринин алдын алуу багытында амалга асырылган жумуштар һәм 2019 жылдын май айында республикабыз аймагында жүргүзүлген жол транспорт хадиселеринин келип чыгуу себептери боюнча азыр токтолбойтун болсам мамлекетибизде кийинки жылдарда алып барылып аткан айрым саясаттын нэтижесинде халкыбыздын социалдык экономикалык жагдайы әйтөөр көтөрүлүп күндөн күнгө жаксануу нааликалейкум кызметиндеги газетасынын бас редактору Ташмурат Абдиев Марат Мамат. Суроону суунаны бар деди. Кызметтик басқарма башлыгы сын эмес калктын арасында автотранспорт айдоочулары эгер спиртли ичимдик ичкен жагдайда алардын үстүнө акимчилик протокол толтурулады, сотто апарады, сот тарапынан жаза чарасы колдонулат деди. Бирок эмнегедир кийинки убактылары спиртли ичимдик ичкен жагдайда да өзүнүн транспорт башкаруу укугуна ээ болгон кубалыгы силердин кызматкерлер тарабынан берилгендиги, яны алып жүргөн фактылары бар. Мисалга буну айтып өтөтүн болсом, Чорткино районуна депутат тарабынан депутаттык суроонома өткөрүп, басқармаңызга кат менен чыккан, ушул басқармага бөлүм башчы Кудияров тарабынан депутатка жооп берилген. Яны акыйкаттан ошондой окуя болгонлугу инспектор Жуманазаровго инзамий жаза чарасы колдонулду. Будан тышкары Нүкүс каласында да болгон факт, мен чечүү өзүм суроосунда катнаштым. Суд процессине дейинки баскычта барма. Дилшат Эбрагимов дегенде, яны кызматкерибиз өзүнүн ооган тийиш автотранспортко тийиш баардык жүйөлөрдү бир жыл давамында калтасына салып жүргөн факты. Энди айтайын деген, эмне себеп мындай копал бузуучулук, мыйзам бузуучулук аракеттерге инспекторго тек инзамий жаза чара берилмеси шектелгендиги мини чакнамасын бекер этүү аракеттер алып барылмаган. Сол боюнча сиздин ылтымас анык даярдап жооп берсеңиз, биринчи суроо. Бундан кийин жана бир 3-4 суроом бар эди. Кийинкиросу сабак болот. Алло, болот. Мен жеке курам боюнча орун басарым Саламат Азизов. Сурооңор үчүн рахмет. Бүгүн замен чара көрүү маселеси Өзбекстан Республикасы Президентинин ички иштер органдары кадрлар менен иштешүү, алардын кызметин
ішкі қызметлерін тіптен жеделдестіру ісләжларын елі деп күшейту тұрғысындағы 34-13 саналы президент қарарыменен Әндізан Ұстауы қабылданған. Әндізан Ұстау талаптарынан келіп шығып, ол жерде әрбір қызметкерге Әндізанмен шара құру мәселесі тәртіпке салынған. Қопал деп аз айтып өтіп отырсыз, қопал түрдегі Әндізан бұзушылық деген іс қарекеттерге нелер тұрғылығы бірмен бір белгілеп көрсетілген. Бұл қарар талаптарынан келіп шығатын болса, қызметкерлерімізге істеген іс қарекетіне жараса, кетпе-кетілікте Әндізанмен шара жеңілден ауырға қарай Әндізанмен шаралар көріп барылады. Енді сіздің аз сұрауыңызды именно жазып алдым. Бұл мәселені қосымша егер телефоныңызды неңізді берсеңіз, мен анықтап кіртіп, мүмкін көп айрым қалалықтарда мынандай жағдайлар болады, спиртті ішімдік ішіп, автотранспорт құралын басқарып, анықталғаннан кейін Әндізанмен мамури жауапкершілікке тартылады ғой. Сол уақытта автомобиль басқарушысы өзінің правасын бар болса да ұлыма жоқ, жойтып алдым деген жағдайлар көп шырайды да, һәм суд процесінде қақаттанып жойтылған болып есепқанып жауапкершілікке тартылады. Бірақ та біздердің басқарма тарифіміздің осы айдаушылық куәлігі бекарланады номеріне қарап, бірақ та хақиқи документтің өзі құраның өзінің жанында қалып кету халаттары анықталмады. Ондай халат анықталғанда оған қосымша және тиісті шаралар көріліп келген. Енді бұл жерде айтып отырсыз ғой, ол жерде мен айтып отырған фактім хақиқаттан ұсталған уақытта тапсырылған сіздің қызметкерлер рәсмилестіріп алған, бұл тасдиқталып тұрған факт. Просто соны сұрамақшы едім, жаңағыдай жоқ болып қалып жойтылған емес, бірақ қанатланды. Себебі және айтып отырсыз да, бұл ауыр жеңілге қарайды. Бұлдай әрекет үшін инспекторда Әндізанмен жауапкершілік қайсы нысанға болса да туры келмейді. Себебі бұл жүда бүрмейші мына жерде. Немен осы жазылды? Депутат түсінік қата алынғанда өзіңіз хабарыңыз ба, судланған ба, депутат па, лауазымы соралады. Шахс Хакімшілік кодексінде оны қысқарып түсу бойынша пленум қарарының 8-ші бабында көрсетіп қойыпты, өзінің айыпсыздығын тасдиқтауға мәжбүр емес деп қойыпты. Яғни инспектор тасдиқтау керек, сұрастырушы тасдиқтау керек. Міне соттың қарарымен депутат болғандығы үшін инспектордың бейпарлығының себебінен сұрастырушы қарар бекарланып отырды да. Депутатты жауапкершілікке тартуға ақы жоқ, келісіміз келіңіз. Енді айтайын деген несе бұндай екі айдың ішінде менің жеке өзімнің әрекетімдегі нелі басқасы қанша екенін құдай біледі, осындай қарғылы бекарлар болды, бұдан қандай жауап беруге болады, қандай жауап алса? Транспорт психикалық қадағалау бөлімі аға инспекторы майорымыздан болады. Енді сіз көрсетіп отырған соттың қарарларының мазмұнын оқып танысып көрмедік те, қандай жағдайда екенін көрсек бола ма сіздің сол қарарларыңызда? Айтайын дегенім, енді бұл жерде құру додалауға кетіп қалады, кейіннен неде ұсынғанлар айтайын. Бұл жерде яғни фоторадар болса мен түсінер едім. Егер автотранспорт кетті, фоторадар нызамға мұғапып жаза шарасын қолдау үшін сотқа жіберді. Бұл жерде айтайын дегенім, кесіспені өткені, қоссыздықты басқаны, сондай әрекетлер үшін не болған, сұрап сұрап қатылғанда, мен қолымда соттың қарар оригиналдары тұрды. Айтайын дегенім. Тек сұрағандарасыз, не себеп басым көпшілік қарарлар бекарлары бар, бұның себебі не деді ойлаймын? Көпшілік қарарларын бекар етіп жатқаны ол, тарқаттанған бұл бар кепті. Енді мына жол қаракеті қайдаларын, біздердің өздеріміз үшін жолдарымыздан талап дәрежесін жауап бермей қалатын ғой жерлері болады, жол белгілерін, жол сызықтарын тарқаттанған. Енді сол себептер анықталған жағдайда администрация жол әрекеті әкімшілік жауап кодексінің 271 статьясының бірінші бөлігіне қысқартылған жағдайлар болады олар. Енді қысқартылғанда бәрібір себебі болу керек. Сіз айтып отырып отырсыз, депутаттың жауапкершілік мәселесі шешілмей, жауапкершілікке тартылмайды деп отырсыз. Ондай енді прокуратурадан егер қарағышы басқа да қарайда бұзарып болған болса, прокуратураға ұсыныспен шығып, прокуратураның депутаттың алғанына дейін оның жауапкершілікке тартамыз. Енді ол депутат айтып отырсыз, қайсы жағдайда соны көрсетіп кеткен мәселен Әйтіп отырсыз,
Әпойымызға қосылықты басқан үшін, яңызға пешімдеген... 2011 жылғы май күнгі бұйрығы бар, 68 саны. Хәкімшілік, жауапкершілік келтіріп, рәсімдестігі тартып туырсында, материалар бұқараңыз бәтін. Со баянамаларда, қате кемшіліктерге жол қойылған жағдайларда, хәкімшілік баянамалар бекар болады, сіз айтқандай болады да. Жаңындай графалар толтырылмаған жағдайда, қалыстардың қолы бақ бетермен сондай ауқыларда бекар болмаған себепші болады. Әне, кейін сұрауын бар еді. Енді, сіремес, кейінгі уақытлар айна қарайтырылған мәселелері, баспасөздерде, басқару органларда, журналист, депутатлардың арасында қызғын тартысулар болып жатты да. Осы бойынша мен қатты наразылығымды білдіремін, себебі мен бұл бойынша басқармаға журналистік сұрастыру өткердім. Яғни, бір мысалды айтатын болсақ, хакімдер, хакімдердің әңгімесін айналары қап-қарағы жұрты басым көпшілік әңгімесін деймін. Министрлердің, министр орынбасарларының айналары қарайтырылған. Оннан тысқары басқа да осындай көзге көрінетін басқармалар бар, солардың айналары қарайтырылып жүрді. Бұл бойынша журналистік тексеру өткеріп қат бергенсіз, сіз басқармаға, басқарма орынбасары тарапынан қат келді де, қатқа жүрді қанатланбадым айтайын деген негізі нысан бойынша пұл өткеру керек. Пұл өткеру керек. Тек рұқсат беріп қойыпты, Милли қауіпсіздік, прокуратура, ішкі істер орынбасарларына, басқарма орынбасарларына, одан басқаларына емес. Яғни мен құқық қорғау тарауын алып қояйын. Бірақ енді жәмиеттік мекемелердің, мемлекеттік басқару ұйымының бастықтарының айналын қарайтып айдауға хақы жоқ. Егер бюджеттен тысқартып өткерген жағдайда да, онда сіздердің белгіңізбенен айнада іліп тұр. Бірақ ешқайсына тілекке қарсы көрмейміз. Не себебі мен сол нысан тек пақырып қарашым бар, бір кеуімізге де тиеді да. Бізде өзім жүре алмаймын, бізде болмаса, бізде де сол хакімдерден критикалайтын да керек болса, керек жерінде не беретін лауазымдамыз. Бірақ жаңағы наразылығымыз бар да. Айтқаным жүда орын. Сол бойынша бір рейд өткен құрметті бастықтар шек қоюға болмас па екен? Енді жүда орынды мен айттыңыз. Бұл мәселе бойынша қазір өздеріміз режиссерін шығып жатты. Қазір рұқсат алған басшылардың әңгімесінде артқы айынан 100 баламен алдыңғы айынан 50% қараңғы атылған болуға рұқсат етіледі. Голограмма беріледі, айнадан өндірілу керек. Ол тек бюджеттен тысқары мекемелер ғана оны ақша өткізіп алуға хақылы, орнатуға хақылы. Енді сіздің айтқан жаңағы нені, біздерде өзі жоғары кеңесте бөлім бар. Сол бөліммен режим істеп шығып жатырмыз. Бұл бойынша әрмен жаңағы сіз айтқан тарау нелерінде басшыларымен шара көрді. Шарасын көреміз. Себебі бұл бойынша ядыңызда бар шығар, 2016 жылы әттегі жоғары кеңесінің басшылығы өзі үлгі болып айналарын алып тастады да. Соны айтып жатқан нысан әмбеге теңдігін тәрбиелеу керек. Мұнан кейін құрметті басқарма басшылығы сіздің өзіңіздің хабарыңыз болмаса керек. Маған сіздің басқармадан журналистік тексеру өткен сұрау бердім. Яғни қаланың іші болсын, қай жерде болса да жол әрекеті бойынша белгі қоятын болса әкім қарашы керек. Бірақ кепілдік беріп айтамын мен оны анықладыған 70% деп айтсам енді бір жүді асыр айтқан боларма кемінде 50% әкімнің қарары жоқ белгілерді. Сол бойынша журналистік тексеру өткен қалаға бірінші сұрауымнан мен бердім. Сұрауымнамама 7 айға шейін жауап берілмеді. 7 айға шейін. Ал Қарақалпақстан Республикасы қалаға қабылдағандар хақында нызамында, Өзбекстан Республикасы нызамында 35.1 деген статья бар. Ұзақ менен журналистің жауабына 7 күн ішінде жауап беру керек. Ұзақ менен. Қазір уақытта депутаттар тартысып жатыпты, бұна мүддет көп деп жатыпты. Яғни бір күн 2 күннен артпау керек. Айтайын дегенім, не себеп 6 айға дейін журналистің сұрауына жауап берілмейді да, ал ол бойынша қызмет тексеруінде бірде бір жаза шарасы инспекторға, яғни басқа қолданылмайды. Бір. Ұсыныстар бойынша айтайын деген себебі Үргеніш қаласында болғанында знактың артында хакімнің қарарын жазып қойыпты да, мынау знак болатын болса артында қарарын. Пәлен-пәлен салып, қандай шырайлы, қандай тәртіп. Сол затты біздерде енгізсе болмас па екен. Енді жүда орынды сауалды бердіңіз. Бұл енді дұрысын айтқанда жол белгілерінің орнатылғандағы мақсаты бірінші кезекте жол транспорт қадесесінің алдын алу болып есептеледі. Алдын бұл мәселе әкімнің қарары болса да болмаса да қай жерде біздерде авария очаклары деп айтылады. Көп жол транспорт қадесесі қай жерде көп болған болса тез арада бұрақтар тапсырмалар болған тез жол белгі орнатылып тезікті шектеп мысалы мектептің дөңгелектері болса елуді қойын
деген жол белгілер қойылып тастанды, оны бәрін мойылдаймыз. Енді әзір жол бөлімі қызметкерлері қаттан әшет. Әрі қарабақ бойынша әрі жол белгілер ревизияны өткізді. Сен жұмақан бұл әші, ә? Өткен, құрықтан өткізіп шықты қарқасын. Өткен, сон ішінде ұзамсыз орын қойылған жол белгілерін алтысы бар. Қара жағын әмесі сапасынан орнына қойып, сіз жұдар дұрсы дейін айтыңыз, соны бізден бүйірді, жол белгілеріне әр бір қарарларының керек болса, нұсқаларын қойып бұл бар еді қалыз. Ақырық сұрам сұрға барып, енді жаңа мұражаттар ойынша айтып отырған, сіз өзіңіз хабарлы шықша баспасөз тікелей бұл нәрсенің нызамын қадағалау керек, себебі журналистен барған заттан хабардар айтайын деген сізден ілтимас. Бұдан бияғына журналистер сергізден қалып, алты ай дауамында жүріп, бұл қатты күлкілі нәрсе, позорлы нәрсе. Бұл үшін әттегі суда әкімшілік жауапкершілік жақында 43 статьясында жаза шарасы қатан тұр деп белгіленген. Мини чатнамасын бекар етуге дейін келеді. Себебі журналистің жұмыса, профессионал жұмыса тосқынып қойса бұны. Сол затқа баспасөзден бітіп берсе жақсы болар еді. Ақырғы сұрау, соңына қарап, қазіргі уақытта сұрастыру жұмысына алып барып, прокуратураға сұрастыру сұранама мен мұражат еттім де мен. Сұранама мен мұражат еткенімде фоторадарлар, радарлардың нызамға қайшы түрде орнатылып, бюджетке пұл түскенлігі бойынша, нызамға қайшы түрде түскен бюджет пұл бойынша жинайсы қозғалып, прокурорлар бөлісіп, тергеу алып барып жатыпты. Енді үрмет басқармасы енді бұл жерде өзім сам төледік, басқаларым төлеп жатыпты. Айтайын дегенім, бұл нызамға қайшы қандай тәртіпте ол радар орнатылуы мүмкін, бұған қалай түсініп берсе болады? Себебі әзір сұрастыру алып барып жатырмыз бұл бойынша тергеу органдарына. Соған бір анық бір хақиқатын неғып жарытып берсе ілтимас. Біздерде тезік бөлшегі екі түрдегі тезік бөлшегі аппаратымыз бар, біреу оптогон деп айтылады, біреу крисп деп айтылады. Аптагонға арықтанған қағида бұзарып, централизованный өзіміздің басқармамыздағы базыға түседі, базыда қызметкерлер көріп, соның арық қағида бұзарылығы тасдиқталған уақытта Ташкентке тастап береміз. Ташкенттің базысына келіп барып түседі. Енді бұл жерде жаңағы сіз айтып отырған кемшілік, аптагон деген тезді бөлшек басқарманың ішіндегі өзінің дислокациясы болады. Дислокацияны не алған уақытта соның ішіндегі километрі алжасып болған. Мысалы сол алжасып болғанда су аққарып қызметкерлер алжасып белгіленген километрлеріміз орын өз жерге келіп содан кейін сол жерге келіп шыққан ба. Әзір прокуратура тексеріп алған бұл елу жұмағына жеткен жоқ. Оның ішіндегі көп ең ішін нысаны қойылған жол белгілері бар. Дорога жүрді басқа алып қашып біздер қойған жолды дауыс қойылған деген зарпыларымыз қазір жол қадағалау бөлімі қызметкері тасдиқтап берді. Олардың өздерін қойып алдым, ол жерге дауыс қойылмау алдым да аптагон. Енді бір екі фактілер бар, оларды прокуратура тексеріп алып тұр, қазір жұмағына жетпеді. Болғаннан кейін сізге керек болса жазба түрде мағлұмат беруі мүмкін. Бұрында рахмет, қазақстанның прокуратура мен сіз барып өзіңіз соның ішінде бірге сұрастыруды алып барып, себебі журналистерге әзір сұрастыру құқығы берілді. Тергеулерге қатынасу, сұл процестерді ашық қатынасып, келіп құсы өкілі қатынасып қалады. Айтайын деген мүмет басқармаларсын, себеп мен өзіңіз шегі өзіңіз болған шақсы болды, бұндан бұлай журналистер мен сөзі сыр емес, сіздердің әсіресе жол әрекет басқармасымен жүде төмен. Жүде төмен дегенің себебі, менің өзім бір жыл дауамында 9 мәрте мұражат еткен болса, ең ерте берілген жауап 2 жарым ай дегенде. Қазірге дейін мысалға 4 айға дейінгі жауабым қатын елеге дейін жоқ. Бұл баспасөз ілтимас бір жұмысты газеттерге телевизорда шығара бермейді, ұстаттарға біргелікте істесек жақсы болар еді. Байланыс тұрса мысалға міне министрлікпенен бұяқ Дәурен қызметке алармен әрмен демалып отырған уақытта бізде сұрап кетесі өткен. Біз әр министр, әрменіміз біргелік істесу бойынша. Айтайын дегенім сіздердің баспасөз бенен сол кезде бұяқтан жұмыста сын пікірімді білдірдім. Себебі 4-5 ай деген бір емес бірнеше мұражатларға журналист кетіп жатып едім, бұл журналистті сен жол транспорт комиссиясын сатыр деп ойлаймын. Бұл қалап болдыпты. Енді айтайын деген журналистер гайдың машақатты тараптарына жақсы тараптарымыздан көрсетіп жарты құсалып бұдан мақұл болады. Сіздер енді енді әзір журналистермен істесіп жатырмыз, өздеріңізбен бірінші мәрте ұшырасып аламыз. Бұндай қате кемшілікті бөлімімізге айтып тұрып,
сапласықса, бізде мақсатқа мұқ болады. Бірақ жаңа айтқанда, Елтымас біздерде қиыншылық әлемдерімізді көрсетіп, енді айрат кеп, жол қарайтып қауышын басқармас қызметкер, бұндай дей бергенмен қызметкерлер сұп қалады жұмыста, енді дұрысыңдар, көшеде біз сонша қызметкерлеріміз қарып шағап тұрды, намесі бәрі бірдей емес. Бірақ сол жақсы тәрбиемізді көрсетсек, жақсы болар еді деймін. Ассалому алейкум баршаңызга. YouTube каналынан блогер мен ат фамилиям Тұрсынбай Мұстафа. Менде бір 3-4 сұрау бар. Көпшілік нелер сұрайды да, дислокацияның түп нұсқасы қандай болады? Қызметкердің аты, фамилиясы, званиясы сол бағыттағы, бағдардағы точно көрсетіледі ма? Екінші сұрау. Сол жағы ағамызды айтқандай знак. Машын базарға мен көбіне барамын. Ол жерде 3027 деген знакты қойды саған, қадаған, тұру қадаған деген. 5 знак қойған, аямаған енді знакты қойған. Машын базарға барғанда біреу машын қарайын деп барса, жоғар асымен барады, әкешімен барады, басқасымен, балаша асымен барадылар бар. Енді қоятын стоянка жоқ болған үшін сол жерге қояды көшеге. Енді олар деген біреудің үйінің алдына шейін қойды. 200 метр былай да, былай да. Қойды саған енді. Дым аямаған. Ол бір. Одан кейін жол әрекеті қызметкерлері бір нарушениені тоқтатқанда, мәселен, ременге тоқтатады ғой, сіз құрметтіліп қара, ремен тағып барыңыз деп, кейіннен тағы тырнақ астынан кір қыдыруға оларға рұқсат та, мәселен, аптешкіңді көрейік, давай неге перденіңді тақпай жүрсең, тағы жүрсең, солар тырнақ астынан кір қыдырып бастайды да. Одан кейін тағы ең басты сұрау, рескейге звонок етсе, дежурныйға звонок етіп, визіп беріп, бір нызам бұзушылықты анықлап тұрса, енді сол қызметкерді жіберуін сұрасақ, олар неше минутта келу керек, сол белгіленген жерге, шақыртқан визіп берген жерге неше минутта келу керек. Сол. Бұл сізге бұйырды бірінші сауалыңызға жауап, 2018 жыл 1 декабрьде басылған бақылмасының 975 салық қарары шықты. Көп адам біледі бұл мәселені. Сол жерде көрсетілген әрбір жол патруль қызметкерінің қолында сол өзінің жүйесі бойынша дислокация болды. Дислокацияда енді дислокациядан бұл жерде көшелері несі көрсетілген болады, бірақтан ол жүйесі нөмірленген болады. Мысалы, біз күнде біреудің фамилиясын жазып, күнде дислокация шығара білмейміз ғой. Сол жүйесі бірінші жүйесі болса, сол дислокация неғылған уақытында, бөлістірген уақытта, сол қайсы жүйесі кім кетті, валенып кетті ме, сидіріп кетті ме, соны белгілеп қояды, бірақ бұл жерде аты жөні несі көрсетілмейді. Печатпен менің қолыммен тасдиқланған, соның ішінде жүйесі көрсетілмейді. Көп әдеттілерді анықтап тұрғанда, дислокацияға не, аты жөнімен көрсетілмеген ғой деп сол ұрыс содан басталады. Біздерге Ташкент, Өзбекстаннан беріп қойған енді ұсынымен қолданбайды ғой. Сол тәрізді келген. Біз бұдан былай былай шығып кете алмаймыз. Себебі жүйесі көрсетіп, ДПС-тің қолына береміз, міне екі ДПС көшеге шығатын болса, міне сіз мына жүйесі істейсіздер деп, сол жүйесі беріледі. Дұрыс, біздер де білмейтінбіз. Енді екінші сауалыңыз сізге сәлемдеріңіз. Базар бойынша. Енді машин базары бойынша бұл жерде машин базары өзі әптесілердің мәрте болады. Бұл жерде машин базарының өзі мемлекеттік мекеме болғаннан кейін бұл жерде машин сатуға бара алып, машин мен түсінігін бойынша машин базарға кірмегеннен кейін сол жолдың екі тарапы сіз айтқан неге 3027-сі тоқтау қадаған жол белгісі орнатылады. Сол айтып тұрасыз ғой емес пе? Енді бұл жерде машин базарының өзінің тәртібі бар. Сол дөңгелекте сол мемлекетке пұл тапсырып отырыпты. Әр қаланың мемлекетте бюджетке пұл салады. Енді бұлар мәжбүр болған, сол адамдар базарға кірмей, базардың сыртында машиналар сатып кете бергеннен кейін сол жол бойы белгіні қойып, біздерден жәрдем сұрауға мәжбүр болды. Бұл кеше жақын арада қойды. Бұл уақыт болған жоқ. Дұрысы болған, дұрыс төлемеу үшін. Енді мемлекетке пұл түссе, пенсионерлерімізге ақша болады. Құсылмен әрсеттер зұрсы шығарды. Енді оны елатын болсам, үйленіп көп шығамыз. Құнғайып шығамыз.
Yol belgilerinin 16 tertibi var. GOS boyunca hazır günde bizlerde Emenda GOS 86 yılında işlep çıkartan 23-457-86. Özbekistan'da hani yangiden GOS Emenda'yı hücret, miyari hücret işlep çıkılmadan. Şuna sesen aydılgan konu. Tahkikli olucu 3-27 yol belgesi özü 16 tertibi var. Kanday vakti ornatladı. Ser kadına o köçelerden kadına okusa neyse kadına okusa tar bolsa Transvasa toxtagan vaqtında, Transvasa uzluksiz harakatlanışına tosqınlıq qılğan vaqtında şunda yerlərge onatılışı nəzərdə tutulğan. Məsələn, şu maşin bazar deyə atırmız. Maşin bazar boyunca məsələn mən şu 2014-cü ildən bəri bölüm başlığı işləyib yatırğan olsam, 2014-cü ildən bəri yazadı. Ha, şu savda kompleksinin nəsə rəhbəri. Mən bunlara bir neçə mərtə cavab qaytarğanman. Özbekistan Respublikası prezidentinin 1326 sallı qərarı boyunca hər bir Sauda mek neleri, oraylara, dekhan bazarlarında, sauda komplekslerin altında, şu sauda kompleksler tamamen avtoturargatlar teşkil etmiş gerek. Mecbur ütürde. Bir neyse merde bize tanımlamalar kırgızdık, Vezirler Mahkemesi'ne kırgızıldı, Vezirler Kengeşi'ne, özlerimizde. Kırtıldı, lekin şu gün geçet, şurada şu, rahbar hanımlar tamamen avtoturargat teşkil etilmedi. Şimdi bize, buna, Nukus Şakar Yol Hareket Kası Başkanması tamamen şu, kayta müracaat gelip çürgen tam sebeple şu şehir hakimine şu kadınlama kırtılgan şurada yol bilgiler ulaşıp önce şehir hakiminin kararı çıkkandan gelin yakın kurlar şu bir ay etrafında tapşırma verildi şehir hakiminin kararına mahvut şurada toktaş dakiklenen yol bilgisi ornatıldı. Şimdi bu bölge az koşumcu akbarat bilgisi aslında ornatamız fakat yine yekşembe kurdu şu başın bazar Bolatan günü ornatılışı başka kurları Karlar tamamlandı ve üç bücelerde maşalarını koyup Toktaş'a rüsvet edilmiş sebepler. Yeni şu hazır günde, şu bize yeni hazır Özbekistan Respublikası Vezirler Mahkemesi'nin 2018 yıl 26. yılda kararı bilen uzaktı yol belge, yol belgelerine Özbekistan Respublika hududundaki avtomobil yollarda ve şakar köçelerinde yol belgelerine yenge yol belgelerine zamanevi nurkaydırıcı yol belgelerine ornatılışı boyunca kararı çıkarılgan. Bizler bu 2017 yıl şu Özbekistan Respublikası Vezirler Mahkemesi'nin 784. kararı boyunca bizler Respublika miqyasındagı mevcut bolgan barcha yol belgiler 22 mingden artık yol belgi mevcut bizler Respublika hududumuzda. Lekin ondan taşkari yine 42 mingden yol belgi ornatış zaruriyeti anıklanıp barcha yol belgiler boyunca bizler kanday yol belgiler ornatış boyunca hemmesini bizler neyesini belgemiz roykatını. Hazır hükümde şu 584. karar bilen bu 5 yılga bölüp verildi. Mesela hazır Respublika hududunda avtomobil yolları, umum faydalanışlı avtomobil yolları, avtomobil yolları hududu baş başkanlığına karşı bulunan avtomobil yollarında 2019 yıl devamında 8075 tane yol belgesi ornatılıp hem yeni yol belgeler almıştırılışı belgelengen idi. Lekin ular tamamından şu yeterli derecede meblağ ajratılmak Allah sebeple 1800 tane yol belgesi almıştırıldı. Lekin mahalli bücret hesabından özlerimizin şehir köçeleri hem de içki kocalık yollarına yol belgelerini ornatış boyunca belgilep berilgen bulan onlarga 4500 tane yol belgelerini ornatış belgilep berilgen idi. Bu Vezirler Kengeşi tamamından şu tanımlama kiritilip onlarga hazır günde yol belgelerine toluk meblağlar ajratılıp berdi. Hazır kungece respublikamızda 3800 tane şehir köçelerine ornatış boyunca yol belgeler alıp gelinip şundan 1800 tanesi şehir köçelerine hem de tuman merkezine de köçelerine ornatılış teminlendi. Lekin kalan 2000 tanesinin hali ornatış imkaniyeti bulmayadı. Sebebi şunu ornatıda karhana kadınlarının yetişmesliği, onların kadınlarının azlığı sebeple şu yol belgelerine ornatış imkaniyeti bulmayadı. Buna bize az yakında yardım veriş boyunca berçe şehir tuman hakimlerine tanımlama kırgızdık, şehir işkişler bölümlerine kurs etmeler iberdik, şu abadılaştırış başkanması hem de avtomobil yolları kalkınlarla birgelikte şu yol belgelerin ornatış çağrılarını konuşmak için. Asla kriz değil mi diyeyim ben üstüne, bana cevap verin. Başkasını daha koza evretti, bir de takar. Yine, dürüst olsa o savalımızla böyle vurulur. Yine bizlerin hizmetkeri, ol, Aydoş'un, mesela Aftamaşa, Bağın Aptakuras kuralının Aydoş'un ötkenlerden giy, ol gözünün dişli tertipte, kuşetlerini tekşerim, mecbur. Мысалға оның пайдалышып бұлақ намазы қасында бар жоғы, жасайда су артышқан үшін деп асып, оның бәрі біздердің вазифамызды көрсетілген. Сол себепті ол жүккеннен кейін бәрі құжаттарды көріп,
Nizni iyi de. Bizim kuzumuzun işgüsünün birinci yöntemini belirleyen tertipleri vardır mı? Son asas avtomaşında kafede uzar, aydavuşlu kafede uzar, sadece etip yatkanından değil, kompleksin kuruluydu bize. Mesela remi takma yaptığında olsa remi karar mı? Hep bir şey karar mı? Üçlüdü var mı? Asas onu koyup, kayısı kafede uzar olsa, son ömrü bayanına toltup cibiliyor. Uzaklığın toz durumuysa sonra bir türlü et de. Onu mecbur. Sonra kafede uzak ağırlasam kosmuş yazı verir miyiz ki? Oradan kim bir cevap soru olur? Kırsal olup altı bir mecbur. Zaman bir vizit bir şakırsak mı? İşin nokta kilit kesin. Yine de bizlerden ne de? Sandıktan verir miyiz? Kalan işin nokta bir şakırsak mı? Ya kanda biz bu. Abacım abacım. Cerrah mıkırmışlık meselem. Знака больше мы тут я у нас стоянки где крик какие-нибудь там машла. Да. Sonra karakop suyunu tembihleyip verildi. İlgeç canada kameraya sür, kapıda uzamın. Bizi, gayge, ismi. Mataj bu mu gerek? Bu sefer bu sefer büyük talap. Bir dakika yerinde anı kırk meseleler, ben aytar edin de. Şarkı şarkı da barmağın haksı var da sonra aytın da sebep bize. Baskalar mısam bir sürü sonra adet kılalımız mümkün de. Son şu şart verin de barmağın da haksı var sebep olsun. Zakon karı çıktı de. Anı şart verin değil mi de? Видео қарайтын да, видеоны қарайтын, мен апарған мен видеоны. Енді болып өтетін қайтсаң алдын алу мақсатымен шақырсақ мен ондай кезде қалай болады? Келіп жетіп келе ме патрон? Келіп келе. Мысалы жа ол құрып видеоға түсіп қарап тұра береді. Жаңдай жерде бір бала болуы мүмкін мысалы көшеде. Ааа. Ондай жағдайда қалай? Видеода мәсхалында екен көрсе алмайсың. Қайтсе сен алдын алу мақсатымен. Сіз жағдайды түсіндіріп айтсаңыз, біздің тәуекелшіміз тез әрекет қылып, сүйірдегі жақын жердегі жүрістерді бесіларды тәмінлеп беру керек. Жетіп келеді. Тиынның екі тәрбі болады. Бүгінгі мәселеге бізді журналист сипатында көз қарас көтеретін болсақ, тек өзіміздің кезде түсіндіріп өтейін, гайдер айтпай беріп шарт емес. Ақуай мысалы фоторадарлар бар. Шымбай районында бір айдың ішінде, яғни 15 күн ақтары бір айдың ішінде есік өзі құлағым естіген мамат, прокурордың өзі 2 миллионнан зият бұл жәремаға түскен орынбасарлары, инспектор, мысалы сол жерде прокурордың жәрдемшілері. Біз не деп айтамыз бұны? Хатта хакім, район хакімі де фоторадарға түскен. Бізлер мысалы үшін тәртіпті шофер болса, тәртіпті шофер жол қағидасын бұзбаса, демек ол жерде гайды қызметкерлерін айта алмаймыз. Бірінші кезекте біздер әрме айыпты гай қызметкерлеріне сырт тастамай, шоферларды да тәртіпке салуымыз керек. Әкесінің еркесі маршрутты айтады, мысалы мен өзім шымбайдан жолда жүретін болсам, пешеходтан отырған кезде қорқамын. Рас, ол сенің үстіңнен басып кетуі де шоферларды да біз ақылай бермеуіміз керек та. Демек журналистермен бүгінгі күні біз істес еткенбіз. Екі тәрбиемен де қарайық та, тәртіпті шоферларды әркім мысалы жолда, мысалы мен өзімнің рөлді басқаратын болсам, мен нормамен қаланың ішінде айтасам, тезілікті асыратын жерде нормамен айтасам, маған тимейді. Соның үшін біздер журналистер екі тәрбиемен де қарайық та, сол тәртіпті шоферларды тәрбиелеп,
оларға да мысалы үшін қандай да тәсіл жасау керек. Мысалы, қағида бұзарлар болмасын, авария болмасын, соған шақыруға сын пікірлі мақалаларымызда. Тек ғайлер айтылар берген, мен ешқандай нәтиже күтпейді. Айтып жатқан. Енді мен жаңа Мұстафаның несінен келіп шығады да, Мұстафаның берген сұраулары, бірақ енді мен түсінігім бойынша бұқараларды, адди шопырларды сүріп, су өзет дежурный жасқа звонок өтіп, шақырып, бірақ оны айта жақ емес, мен түсінігім бойынша да, бұлар қазіргі уақытта шоферлар тілінде ИХС знак деп айтылады, Нызамда 3027 жол белгісі деп айтылады. Сол белгінің астында, міне, жаңа бірақ гайдың хамесін жамандай бермек дейді, міне, гайдың хамесін жамандай жақ емес пен мен, мысалға 70-30% инсаплы гайлер. 70% мен анық гарантиясымен жауап беремін, на инсап десем қателеспеймін. Себебі оны мен өздеріне де айтқанмын, батырағаға да айтқанмын, Қолатаға зам уақытыңызда басқармада сізге де айтқанмын, барып алдыңызда өткенмен. Енді бұяқтың айтайын дегені гай қызметкерлері көбінше. И ішкі істер министрлігі қадымлары 3027 жол белгісіне бойсынбай базардың қасыларында, жаңандай машин гаужым жерлерде қойып кетеді. Анықшасына қойып кетеді. Бұл жоғын таниды, гайлер таниды, шесіп береді керек жерінде. Таниды, қояды, кіріп кетеді базарға. Ол бір сағатта шыға ма, екі сағатта шыға ма. Мұстафаныкі 90% гарантия беріп айта ма, сол айтайын деген сұрауда. Сол кезде міне гай қадымларын шақырсам, кимейді дейді. Себебі біледі ол. Дежурный шастада отырған инсан. Біледі кімнің машина. Мысалға, қой, әзір, ізін айтайын әзір. Сондай, мысалға да, сол айтайын. Менің әм сұрауым сол, сондай уақытта қандай болады. И одан кейін. Мысалға, гай қадымлары Бұқара мен екеуінің ортасында жәнжел болған уақытта YouTube-тан шығады. YouTube-тан шыққан уақытында гай қадымы ұтып шыққан жерлерін штраф, ана Бұқараға штраф салады, жаңа не бойынша административный судта соларын көрсетеді. YouTube-тан обратно жібереді гай. Соны ізінен түсіп алды. Міне, баспа сөз қызметкерлеріне YouTube-тан көп шығады бірақ. Түскен шопырдың мәселесін шешу орнына камерасын алып жүгіре береді. Міне. Бірақ өтірік емес, YouTube-та жүріпті. Екінші мәселе, мысалға, біздерден обязательно наразылық келіп шығады біздерден, YouTube-та көрсек, мысалға, 5-тің 12-сі жол белгісі базардың қасында Малибу автомашинасын тоқтатқан уақытта, қаммен біледі оны, ешкім сұрай емес. Мысалға, соны қалаба құралдардан шығарған уақытында, ана шопырға, адаспасам, 30 минимальный, 20 минимальный, адаспасам, 20 минимальный салынды деп, шопырлардың көзін қорқытып қойып атырды. Соның астына және комментария жазып, ямаса қосымша қылып, соның гайге не болғанын, қандай инзами шара қолданды ма, я мине шартымасы бекарланды ма, соларын жазбайды. Ана бешара халық шопыр, мысалы мен біреу шопырдың біреу. Я со айналдырып келгенде сол болып атырды да. Аха, айтым. Рахмет, сұрауыңыз үшін рахмет. Одан кейін және бір болсын жағдай жіберейін, Қожайын район президентінде бар ғой, президентінде олар YouTube-ке шықты. YouTube-ке шықты мысалға да. Ондай жағдайлар көп, айта береді. Айта береді ме? Сіз айта береді. Гай қадымлары, төріңізге біз айта береді. Бірталай жауабыңыздан бар. Енді Полатаға қол қоймаған, қазір көбінше заңға қол қоятын болған. Шығыс сатыларға да, ана қойып атқандарға төріңізге келмесін. Ана Низатқа қол қойып атқанынан өзі білмейді, басқарма бастығы орынбасарлар көбінше да. Себебі сұрау керек болса, кейін шақырсаңыз, мен сізге дәлелеп беремін. Шығыс хаты мен кірісті да. Шығыс берілеп шақырдым. Ауа, хатта бар ғой, хатта басқа зат жазылады. Жауапта басқа зат келеді да. Одан кейін орынлаушы қандай хитрство істейді, әр хаттың жауап берген уақытта астында орынлаушы деген жазылу керек. Орынлаушы пәленше төленше, мысалы Азиз Саламат орынлаушы, мысалға қол қоям, форма деніп, қол қоям, астында телефон нөмірмен орынлаушы жазылу керек. Гайден шыққан хатларда орынлаушы жазылмайды. Тек сол заңдайырлаған болып кете береді. Соның жаңа айтайын деген президенттегі, мысалға не бойынша фоторадар нызамсыз қойылғанда YouTube-та шықты. Мысалға соған сразу міне Рәшітаға қарайтын болса, ол жол несі. Рәштаға сұрасын үйреніп шығып, YouTube-қа ма, ямыса Қазақстан телеканалына шықпа, ямыса Қалаба құрыларына ма, соны абыратын жасса,
Міне, мына ненің YouTube-қа шығарылған хақиқаттанам, міне 97-ші санын қарауға зіт келеді. Соның үшін бұл инспектор, екінші топар инспекторы пәленше бөлімшеге инсами шара қолданылды. Ямса жаримаға тартылды. Сөйтіп жазылса, бір шопырларан бір сәл болса да көкірегі көтеріліп жүрер ме еді дегенім. Мақұлым басат. Hazırlığı aytkanımız yol hareketi kavuşturduğu baskarması kılmıkkelerinin 70%'ı mensat diye sözünüz bu sizin şeke gözünüzden tıkarınız. Tamam. O onda o apşistanın da kulakini diyor koydama uzun. İlge de kaleseyiniz vaktiniz bol sayıdı. Kalegen bir günü azan o vakit hizmetkepizlerin hizmetkeleri şıkkan vaktan basılıp kelim. Kasına kosulum tümüse 12 gideyim so hizmetkerimiz kandayı. Ауырлықта қандай машақатта қызмет алып баратқанын өзіңіз көре бердіңіз. Бұл просто мұратсыз. Енді екінші мәселе. Видеороликте ұжымдық тармақтарда тарқалған қалалықтар бойынша бұқараларға нисбатан көрілген шаралар жазылады, қызметкерлерге нисбатан көрілген шаралар жазылмайды деп отырсыз. Бұл негізді мен қателесесіз деп ойлаймын. Именно базардың алдында болған халат, по-моему, Сайланов Ахмет. Ахмет. Хақиқаттан ол жігітке, ол бұқарамызға 20 минималь салынуының себебі сөйлесу мәдениетінің ішінде қақарат қылған сөздері бар болғалығы себепті. Енді ол жариманы біріншіден дай қызметкер жол қарекет қауіпсіздігі басқармасы қызметкерлеріміз салады. Енді өзі су құрылғылар тәрекен салында жайма енді. Оны бізді дискуссия қылып не алмаймын да, деші мен өзімді оны берілмеген. Бірақ та мойнымызға алуымыз керек, сол жерде қате кемшілікке жол қойған өзімізге тиісті қызметкеріміз тайланғанына жаңа бір жарым ай болып отырған қызметкер еді, себебі басқа сағатын өткен. Біздерде әрбір бүкіл қызметкерлерімізді оқытамыз, қолдан келгенше үйретеміз. Бұның бұл тәжірибе деген уақытлар дамамында асатұғын нәрсе де бірден ешкім жол қарекеті қауіпсіздігі жұпықы инспектор болып бірден пайда болып келуі қиын мәселе сіздің тұлғаңыз үшін. Бірақ та оның өзіне жараса іс-қарекетіне қызмет тексеруі өткеріліп, қызмет тексеруі нәтижесінен келіп, билеп тұрған лауазымынан босатты. Бұл бойынша мағлұмат неге деп сіз тұлғардан шеттеге қалдырған шығарсыз да, бірақ опровержениесі жазылып еді қандай шара көрілген. Жеке көлігімен командирлер бала шағасын тасып жүріп еді ғой. Оларға не шара көрдіңіз? Именно со видеороликтің ішінде сіздің қосымшаңызға да жауап беріп кетемін. Тико рұсымлы номері қазір ядымда жоқ. Бір қызметкер келіншегі ме кім екенін білмедік. Бұл қызмет тексеру жол қарекеті қауіпсіздігі басқармасы тарапынан өткерілгендігі себепті ол машина ішкі істерге тиісті емес болды да, ВСФ болғаныменен пожарный өрт қауіпсіздігі басқармасына тиесілі болып, ол МВД құрамынан, ішкі істер министрлігі құрамынан шығып кеткеннен кейін біздер баяққа тек ұсыныс берумен шектелдік та, оның нәтижесі бойынша біздер ешқандай мағлұматқа ие емеспіз. Өзінің автомашинасында келіншегіменен перзенті отырған қалып видеороликке түскенді. Енді бұны сіздерім айтып отырсыз ғой, іздей берсек, тырнақ астынан кір іздей берсек шыға береді. Мысалы мен келіншегім перзентіммен көшеде тұрса, мен қалай олар үндемей өтіп кете аламын? Человеческий факт. Бұл айтып отырғандай 20 минималь салуға негізгі сотты қарардың заңға іші. Себебі санкциясы 41-43 статьяның санкциясы 20 минималь. А бірақ нысанда ауырлық жеңілдестіруші факторлар бар, көру керек. Патолог жазған сот қолданылмайды. Қазіргі уақытта міне данный время қазір жеке өзім шығу бойынша шұғылданып жатырмын ба? Жеке. Касацияда болса бекарланады. Себебі бұл жерде айтайын дегенім, даугер ішкісі. Дауагер ішкісі, сотқа мұражат еткен ішкісі. Бұқара, ішкісі не болып шақырылды. Айтайын дегенім, бұл жерде действительно бетті айтқандай қорқыту дегенді мен өзім сот түсіндім. Себебі мен өзім газетада жарияладым оны да. Еркін қарпақстан жариялады. Айтайын дегенім, соттың қарарының өзін заңға қайшы.
Ол бекарланады, себебі ол жерде ең жоғары санкцияны қолданып қойыпты да. Бұны айтқаным дұрыс. Бірақ жаңа бұяқтың екінші несі айтқан тарғат жазылмай деп жатып тұр. Кейінгі уақытта жазылатын болған ба білмеймін. Міне хаттарды орындаушы Бабаназаров, Хамзаев па сондай біреу жазып келіп тұрды. Бірақ алдыңдар болмаған шығарсың. Жаңағы бір қосымша айтшы ба, хаттан айтқан ба? Хат оқыдым деп атсаң ғой. Жаңа 20 минимальныйға тартты. 20 минимальныйға тартқан бұл сұт тартты. Бұяқтан ұлыма алақасы жоқ бұл мекеменің. Енді ақуалатан жоқ мұн, бұл мекемен алақасы жоқ. Енді ой елді ақмақсаң деп бетіне айтты. Да? 100-500 ол видеода прям көрін. Енді ақмақсаң деген бізді тілшілер көрісіміз білеміз. Қандай жағдайда ол былайынша қақарат болып есапланбайды. Қандай жағдайда ол қақарат болып есапланбайды. Мысалы мен саған келіп тұрып сен ақмақсың десең, сен қақарат десең. Бірақ неге де мен сен мысалы азыр бір зат десең маған, не анау мынау деп қай қилы затларды айтасың ба? Сен не ақылысың ба десең, бұл қақарат емес. Бірақ сен кеуліңе тиеді. Әнерде сен ана адамның кеуліңе тиді. Енді яш ол жағы ол екеуінің арасы болып тұрсын. Бұл болса журналистердің айыбы, айтайын. Өзімнің журналистке талауым да ма? Журналистердің айыбы. Штрафқа тартылған тәртіпті жазды да қойды. Дұрыс. Оправдание кейінеу берілді, ауа. Штрафқа тартылған тәртіп, яғни ол шоферді қорқыту емес. Шофер емес, адам оқысын, что адам адамды қақаратлауға болмайды деген мақсатта шықты да. Бірақ ол жерде дұрыс, оправдание жаңағы хадым істен лауазымнан босатылған туралы мағлұмат сол уақытта шықпады да, кейінеу шықты. Лучше поздно, чем никогда. Ну, шықты ол. Оярына қарайтын болса, қазірдің өзінде мына халде зависит тұрды. Парақатын өлшеп кешке тартып кетуі мүмкін да. Жан, оскорбление қылып жатыр ғой, 70 жасын сапсында. Оярына қарайтын болса, соңғы расында парақат неғып айта бер, себебі атамада гәп бар, қатқа түстің, ботқа түстің дейді. Расында да бұл жерде сен мысалы орнынан тұрып шағым етуге ақысы бар. Бірақ Бертұр айтқанынан ұтыпады алсаң жақсы болар еді. Не, енді қаласаға жағдайда болады. Себебі мен айтып отырғаным, ол жерде сот мен дәулет айтып отырды. Хаққаны қара шығармаған деп отырды да, апелляция сынып кетеді деп отырды да. Хаққат, мен азаматам айтып отырды. Дискуссия етпейміз, біз қарарды орынлаймыз. Мысалы орынлаушылар бар өзі, орынлайды, біз дискуссияға жатпайды ол да. Мен азаматам айтып отырып, сол жерде сотта үйреніп шығу керек, тәкліп бірақ білдіру керек. Біз мысалы тәкліп берсек, бізден депутат істе, депутат Алимажиске ұсынады соны көріп шығуында мысалға. Құрметті президентіміздің өзі айтты, сот хадымлары деді, судьялар деді, егер деді, незаконно бір істейсіз, екі істейсіз деді, қарар шығарсаңыз деді, керек болса жаңағы жауапкершілікке өзімізді тарттырамын деді. Қамме жерде бар сөзді. Соңғы егер себебі Болата соны ақмақ деп айтуға итермелеген, ана сіздің жаңа бір жарым ай бұрын кірген гай хадыңыз бұна сол апарды. Сіз ана видеоны барғаннан және бір көрін. Мысалға машинадан түсе сала сен ақмақсың деген жоқ. 20 минут па өтті арада. 20 минут па итермеледі айтып сала да. Сен айту керек қарасын. Ол айтқан адам жақпайды сіздерге. 90 тәртіп сақта. Мен гайдер жаманлай жақ емес пе? Егер дым көптеу жаманлаған болсам үзір сұраймын. Хаққани инсандар бар. Мысалға мен білемін гайлердің ішінде Мұроны білемін. Мұро дейді жаңа тізімге алу ұмытқан басшылығы қызметкерлер дейді ма. Барсаңыз енді бәрібір шопырмыз барамыз нетеміз міне Мақұстаға деген дейді басшылығы. Содан бастап һәммесі рахмет. Мен рахмет айтам. Не қолы көкірегіме қонды ғой рахмет айтам. Барсаңыз бір хазетесіз. Сөйлескен уақытта келіңіз, не жұмыспен келдіңіз, не қызмет, не жәрдем керек бізден қануны, біз сізге жәрдем етеміз деп міне мына Карамадин деген жігітті таниды ма сол жерде Мақұстаған таниды ма. Мына адам практикан бастығы болған мына ағамдан иман аз техникалық бөлім бастығы һәммесі ар жақтан жақсы мұрат деген бе жігіт отырыпты солардан иман һәммесі бір әйтеуір деп қолы көксінде ассалаумағалейкум деп тұрады постоянно үлкенге үлкен кішіге кіші дейді. Енді мен тәклифім рахмет хамеңізге сіздерге де рахмет аға жұмысаңызға шаршамаңдар. Тәклифім бағана 3/27 жол белгісі деген бір айтаға базар жанларында 94 жылы шығарылған қарар бар дедіңіз ғой соның бір просто ұсынысым, тәклифім, мысалға үйде кемпір қарымыз бар, 70-тен асып кеткен аталарымыз бар, аналарымыз бар. Мысалға машина менен барған уақытта стоянка жоқ, хақиқат, жасыратын жері жоқ, стоянка жоқ базар жанларында. Жерге барып тоқтайын десең, ар жағында гайд ұрады.
Енді бір-екі рет деп қарап-қарап арасында өткен кездерім сан болды, сәл жақсылық қылды да тоқтап өтетін кездерім сан. Гайдрада тоқтай алмаймыз. Себебі оның 3 минимальный ма, сонда қатты қымбаттырады. Соңғы соны 3-тің 27-сі жол белгісі орнына енді ана нөмірін білмеймін, 3-28 дейді ма, ана бір сызып сүріп инвалидтер болуы мүмкін мысалға сүріп айдап кетеді. Егер оның амасына бар машинды қойса, оған аямай жазу керек протоколды. Соған тәклифім бар іштаға, Қолатаға, соны бір көріп шықсаңыз, ұтмас. Болады, рұқсат берсеңіз, жүрсем бола ма? Ассалаумағалейкум, Сұлтан Бекзаев, Маханов сайтынан. Нүкіс қаласында авариялық жағдайларды жүз берген уақытта қадағалаушы машиналар нешеу? Бірінші сұрауым. Екінші сұрауым. Халық жасау пунктінде тезлік неше, хамде егер осы белгіленген тезлікте негерді жол патруль қызметкерлері өздері со тезлікке жауап бере ала ма? Өздері со тезлікте айдай ма? Екінші сұрауым. Үшінші сұрауым. Жол патруль қызметкерлері көшеге жұмысқа шыққан уақытында киімлері, документтері қандай болуы керек? Төртінші сұрауым. Маханус сайты арқылы Төрткүл Гүзары хамде Беруни көшесіндегі Ақылы пиядалар жолы деген май айында қойылып еді сол жерге. Бұл меніңше қазіргі уақытта істемей тұрды. Өткенде біз сайтымыз арқылы бұны репортаж қылып тайырладық. Түнгі уақытын һәм күндізгі уақытын. Не үшін бұл елеге шекем өз көрінісін тауымай жатыпты? Елеге шекем істенбей жатыпты деген сұрақ. Бесінші сұрағым жаңа бір неге себеп біз сұраған сұраушылып неғып қалды. Ақмақ деген дегенде, енден әзір деп айтып өтейін, үшін іштара бұрылды дейді. Егер де жұмыс уақытында өзінің формасында толық болмаса, біріншіден толық болмаса, һәм айыпланушыны барып ізінен барып қуса және ұстаса, біріншіден ұстаса, үстінде еш нәрсесі жоқ, қолында документтері әм жоқ сол күнге, барып шоферді ұрса да, егер ұрса, инспектор ауы, барып машинына барып ұрса және ұрзат қылса, егер күш қолданса. Ал соған қандай не қолданылады? Шара қолданылады. Біз өткенде сайтымыз арқылы, бәрші информационный сайтлар арқылы осы машиналар хақында бір матиз айдаушысы Ұлықбек такси болып өткен уақытында не қылған едік, репортаж тайырлаған едік. Бұл репортаж хақында қатаң жібердік біздер. Бұл хатқа біздер түсініксіз жауап келді, хамде комментарийларды оқып қарайтын болсақ, бәрші сайтымыз оқушылар жазып қойды, біздер де бұл хатта түсін бердік. Ал ол гайге қандай шара қолданған деген. Әзір мен сіз жауапларымды алып болғаннан кейін толық вариантын, бірақ та шофердің өзі еле түсінбей жүрді, өзі кеп қатынасып отырды. Біліп алып. Сұлтан мен. Лола. Мен сол жерде сіз. Лола. Сіз аз 5-6 сұрау бердіңіз, бұны әрбір сұрауыңызды өзінің тарауынан байланысты мағлұматтарға ерінеден беру керек. Ең ақырғы сұрауыңыздан басылай берейік те, или кейінге қалай? Бірінші сұрауыңыз. Ондай болса, бірінші сұрауыңыз қайтадан қайталасаңыз. Нүкіс қаласында тек қалада авариялық жағдайлар жүз берген уақытта соны қадағалау үшін неше машина бар? Патруль, неше машина бар? Себебі өткенде 3 машина дедіпті, сол ақиқат па? Енді ол қадағалаушы деген машина өзі жоқ, біздерде жол транспозиция болатын болса, жаңа жақын жерде қандай хабар болса, жақын жерде қызметкерлер кетіп барады. Ол үшін өзі сол күнгі күрлікті наряд бекітіледі. Жол транспозиция бойынша шығып, сол уақия жайына барып, сол жерде сызылмақ сызу құжаттары бойынша өзі жергілікті қызметке бекітілген. Ол жерде ол 5 машин, 10 машин деп айтылмаған, деген сол жерде қай жерде қайсы қызметкер жақын қызметкер болса, қай жерден мысалға сізден болар, басқа қорадан болар, сіз хабар келіп түссе, сол жақын жерде қызметкер барып сол жерде қауіпсіздік кемелдейді бірінші. Мен түсінігім бойынша сіз қаланың ішінде қанша патруль автомашина барын сұрай жатырсыз, да? Патруль, авариялық деп өткенде мысалы сол Светлананың базардың алдында пешеходта бір адам танып кетті, біз бізде звонок еттік, барды дауын бар ма деді, иә жоқ деді да. Неше машин бар? Бір сағаттан кейін келді, біздер басқа жақта жүрміз, ана жақта жүрміз, мына жақта. Біздерде тек 3 машин бар, бұндай жағдайларға келетін деді да. Үшінші бар, иә. Үш жоқ, еуропа деп түсінбейсіз, білдің ба?
bize patrolün başkanı şikayetleri. Kalanın gözünde, buna bize de ayıkladı. Birinci kuş köyü topar dedi. Nöks kalası, Nöks rayon, Kengeyli, Şımbay, Karazöp, Tatlı Köprü. Son ben kamerliydi grupla, bu arada 17 patrolü atlaması var. Bir kuş köyü topar, kuş köyü topar dedi. Kalanın içinde, bunun kemdi 5-6 ay yürüyüşe var. 8-9 maşın var dedi, kalanın içinde. Amaryal maşında bayılmaydı, yol patrolü. Ağna baktama şapayız. İmak batırmışsa, yeki spes imak batırmışsa. Eğer ayda uçur, tamak kol boyusun bayılsa, bu üstü tuttu tuttu satıya asas var. Kaptı maşından yayınlanma yayınla koyatın yüzümüzün arna bu imak batırmışsa. Bu bir plan. Egin sorum, kalın jasal kumkutunda tezlik normativi kandayı, kan olsa tezlik normativi... Kal, jasal ornunda tezlik yol kalemeti kararlar boyunca 70'te belirlenir. Maksimal 70. Максимально. Ограничение было мукой. Если вы 70 деген тезликтен жол патрул қызметкерлері өздері асырбай жаса, қандай не болады? Асырбай жаса хақысы бар ма? Өздері асырбай жаса, оларды да қоралық тәртіпті оның шарасы болып мысалы, өзімізді су қағида бұзарлық сабыретін қызметкерлеріміз қызметтік машинада. Жәрімасы төлейді оған. Әймен тақпасада басқа. Бір қосымша сұрау айтып кетсем болады. Егер, жаңа түсіндім, спецмашина болған, спецмашинада егер мигалкс мен мелкі атқан болса не? Оған уже ограничение скорости болмау керек по идее. Не болады, точно болады ол. Я мұнда тұрсын. Қазір скорый рамсын. Ауа. Пожарный. Жол патрул қызметтері көшеге жұмысқа шыққанда киімі һәм документтері қандай болу керек? Енді сіздің айтып тұрғаныңыз негіз бойынша азар уақытта біздерде қала ішіндегі істейтін жол патрулы қызметкерлерімен жетіде жұмысқа шығады. Біздерде сап бөлігі деген бар. Сап бөлігінде оның айдаушы уақытмасына шекем. Қолындағы жолдама қағазына шекем. Үсті басындағы киім тәртібі. Мысалы шапкасы көтерген болса алмастыру мәселесі. Жеке құрам бойынша орынбасар өзі түрлі шоғырланып егер қызметтік уақытнамасы болмаса, айдаушылық уақытнамасы болмаса, ол қызметке қосылмайды біздерде. Қашан сол өзінің кемшілігін сапластырғаннан кейін өзіміз тәртіппен шара қолданып бірге жұмысқа қосылады. Һәммесі азарлы уақытта бірлерді көзден өткізіледі қызметкерлер. Бұған шетінде не бар? Жол қарекет қағидалар кітабы бар ма? Актілер бар ма? Баяндамалар бар ма? Һәммесі бірлерді көрді. Көшелерінде митинг болған тоғыз үшін май айында ақылы пиялдар жоқ. Не үшін жоқ? Енді оны біздер прокуратура қызметкерлерімен бірге етті. Бұл істенген жұмыс бізде. Енді бұйырды өтіп көрген адам болсам, өзім датчигі бар. Пиялда кіріп келе жатқан датчик әмі экранды шығарады. Келіп болса асфальтта пиялда жолының зебра дейміз ғой. Зебраны жатып тұру керек. Біз істедік енді прокуратура рахмет жәрдемдестік әмесін орнына қойып енді ол мені балансқа алу мәселесі әзір шешілмей жатыр. Мысалы оның жаққан тоғына бір мекеме жауап беру керек қой. Эксплуатация қылу керек оны ерте бұзып қалса техобслуживаниесі амандастыруға өткөрү мәселесі қойылды қойылып іске қосылды. Оның сумасының өзі аз емес. Әр қайсы біледі 70 миллионнан алдаспасам істерім болзақта бірақ қосу мәселесі әзір азғындай басқалар болып тұр оған 4-5 күн ішінде орнына қойып қолымыз үйренейін мүшелерінен қосамыз 4-5 күнде қосып береміз сіздің сұрағыңыз түсінуімше 11 октябрь күні Жырақ тойханасы алдында болған қызметкерменен автотранспорт құралын басқарушы ортасындағы тартыстық жағдай дейміз ғой енді сол естіліп тұр ма сіз түсінуімше алған жауабыңыздан жүда түсініксіз қанағатланбадым деп жатырсыз да сізге бір емес бірінші бұның себебі опровержениесі жазылды да не болғанын не қойғанын бойынша кейіншелік анықтық кіргізгеннен кейін сіздің
Makan.uz saytından kelgen soraqnamaga tolıq javob yazıldı. Endi rasman aytsam, sizin Makan.uz saytında men neden kirib körgenimde saytqa. Oğan men hiç de men özüm fikir bildire almaydı ekenmen de. Ya qosımça tüsünip jibere almaydı ekenmen de. O sizin saytqa kiretin nərse tolıqa siz tarafından kırgızlıydı, siz tarafından kırgızlıydı öde mümkün de. Yine de beri kadar. Ben kosumça aydayın canım. Ben özümden sorağım boyunca kosumça tüsünüp vereyim desem, onun işkandı ımkanyatını tapmadım. Bırak siz tarafından kegen sorağınlamanı çep kolu var. Ben tarafından barılan cevapı 10 kolu alıp oksanız, işinde sizin cevapsız kalan sorağınız yok. Bu halat boyunca jene Özbekistan Respublikası İçki İşler Ministerliğine jene siz tarafından kat çıkarıldı. Ol da aylanıp geldi. Şimdi ben başkaça varım. Şimdi sizden doğru kemegenden sizge vermedim mi? Özbekistan Respublikası İçki İşler Ministerliğine jene. Sizin sorağını koşurup aslında cevabı. Sizin sorağını koşurup aslında cevabı. Son dakika jene ben mecbur oldum da. Sizlerge sünürlü olsun. Şimdi oca müddeti de kep kaldı sizin o hatınızın. Жақын арада Ташкенттен сізге сол жауап хаттар толық айтылып келген жағдайда жіберіледі. Енді ізі бар еді. Сіздің бағаны толық сұрауды бердіңіз ғой. Қызметкерменен бар орса, я тағы бір нәрсе қылса, қандай жауапкершілік тартылады? Қандай жауапкершілікке тартылады деген сұрау бердіңіз, иә? Дәстүрлі қызметке тексеру дауамында топланған материалдарға көре bu şekilde tamamlamam ya kulak patansı. Bu su fukaramız benim bizim hizmetkarlarımızdan korsetbirlerinde aydın karamağarsılıklar var. Sol tarafta bu sıcağdayga hukuki baka beru meselesi Nüks Kalalık Prokuraturası'na jiberildi. Bırak da zemin şarap kuru meselesine gelip olsa Aytmurat Ulubek diye hizmetkarımızı katan eskerttim. Sebebini aytatım olsa hazırlık айтқанымдай, kadrlar sizlerin tutken özgürtüğü boyunca 34-13 salı kararımızda intizam ustağı belgilenген, intizam ustağından kelip çıkıp onu bize buzalmayınız da hizmetkerge intizami şara körü vaktinde o hizmetker ne iş hareket kılgan, o jerde jay-jay kalay bolgan, nenin sebebinen o so, hak hareketi emelge asırgan degen parametrlar var da soların her mesleğine kelip çıkıp men katan eskertüü berdim. Bırak da fukara menen ekeuünün ortasında aydın karama karşılıklar jağdayına anıklık kırdı. Sebebi bizlerde nemi jok, polnomoçiyemi jok, başka prosesual hareketlerde emelge asıra almaymız. Bizler endi jüzleştire almaymız, başka jol almaymız. Sonuçtan prokuratura şeşimine töredip şumaklandı. Bu jumaklanıp, Qazaqstan Respublikası İçki İşler Ministri tarafından tasdiqlanıp, toplanma materiallar prokuratura organlarına jiberildi. Şeyden, hangi dediğiniz var, hak etken yeri var mı? Қағида бойынша машиналар бір жағынан былай жүру керек, бір жағынан былай жүру керек, бірақ Бозатаудың жолдары асфальттаймен жүрсе, теріп жүруге болады да, қарама-қарсы тарапқа да шығып кететін жерлер болады. Сол айдаған адам заң бұзушылыққа жата ма? Бірінші не де? Кейін республика бойынша қазір тонировкаға жаңағыдай ақша түсіру, номер сату, басқа да бюджетке көп пұлдар түсіп жатыр ғой. Солар сол жолдарға жұмсала ма екен? Неше сом пұл түсті екен 9 айдың жұмағында? Yol harekatı başkalmasa, yol harekatının tezkeşi nazarat kısmı bölünmesi başladı, kapalı bölünmece. Hazır günde siz ait batırsınız, Bozatar rayonu teşkil edildi, onun yolları talep derecesinde bayansız. Avtomobil yolları konusunda kanun vardı, avtomobil yolları konusunda kanunda kurtarılgen. Avtomobil yolları, onun faydalanıştığı avtomobil yolları devlet mülkü bulup kısaplanadı. Bu kaçsa yürüdük ya ki cismani şahsı biriktirgen olsa, şu yürüdük ya ki cismani şahsılar tamamlan, onu saklaş, temirleş, rekonstrüksiyon, başa kılış neleri, vazifeler emel karşılar. Mesela şehir koçaları, içki koçalık yolları
шахар махалли хакимликлер балансында болады. Ол шахар көчелерінің тәбіріне шарша қылыш, махалли хакимликлер тамалынан әмәлге ашырылышы белгілеп қойған автоайылар тұрсында қанымды. Біздер бұл бойынша мәусімі көріктен өткізіледі автоайыл жолдары, Өзбекистан автоайыл жолдары комитетінің мақсус бұйрығы шығарылады. Мәселен, мәусімі көріктен бахарғы һәм күзгі мәусімі көріктерді өткізіледі. Бұлар да біздер әнші комиссия азасына кіртілеміз. Комиссия азасына кіртілгеннен кейін шуларда мәусімі көріктен өткізіледі біз әнім қатнашамыз. Şu yakın günde mesela oktyabr ile noyabr aylarında avtomobil yolları mahsus korktan, mevsimi korktan ötkezildi. Şu korkut devamında ötkezilen mesela Kemçekler boyunca bize Karabasan Üsküdar avtomobil yolları hududi baş başkalamasına şu üzerine tişli bulan yollarda şu temirleştiren alıp barışın Kemçekler bertaraf etiş boyunca tadımlamına kıtlamız. Şimdi bu olardı bertaraf etiş, onlar tamamen emelge aşırısı belgilenen. Şu sebeple bize onu üzerimiz bertaraf kullanmayız. Ya bahtara bitti ortam yok. Nizam buzuluşluğa yatar mı? Şimdi nizam buzuluşluğa yatar mı? Şimdi elbette nizam buzuluşluğa yatar. Mesela eğer şöyle yol tanıtsayız sadır olup kalan vaktinizde siz karama karşı tamamında ötüp etken bulsanız yol tanı. Nizam buzuluşluğa yatar. Özünün korku oluyor. Şimdi bir yerde prosto, bir yerde yine koşunca yol bilgiler oynatılış gerek. Mesela hafsizlik, mesela yol yaman, başa kalış. Mesela hiç kim mesela karama karşı yol alışka çıkıp hiç hakkısı yok. Mesela yol yaman. Sekirleş gerek. Mesela yolun yani hafifatet varlığını seçse, şu an karar yolun halatını, abu hava halatını, inabatka olan halda transportlar başka şey. Şunları da kursatıyor. Haydi olsun, vazif olanı da kursatıyorum. Olma başka var mı? Neşe son kul tuttu, hem onlar kokuz ay cümle. Asıl. Kani Rokku oyacağım mı? Kani Rokku, nol mesajı o kadar. Onun oyuncu olsun, bugün 500, bize de Resulük Aymağı'nda 576 daha transportları Tanırık alan bol, onların Tanırık boyunca 1 milyar 767 milyon pulsuzdur. Tanırık boyunca. 6 milyon pulsuzdur. Tanırık boyunca. O tarafa da ne? Burada boyunca 576 masın. Aşağı kayıt hapşırtıp sağlık olduğunda. Aa, 600 milyon pulsuzdur. Aşağı kayıt kaçıyor. 600 milyon pulsuzdur. Buradan 66 yılı Tanırık'a düşen pul Kremoy Özbekistan Respublikası İşlemcisi Yol Hareketi Kavuşsuzluğu Başkanlığı'nın şartına düşüyordu. Bu yönde pulda cümsalı Yol Hareketi Kavuşsuzluğu Başkanlığı'nın kararsızlı emaratlar, akıtan tutuları hem başka da sinetik sınırların canlı olarak kararlıladı. Bu yönde yol fonduna kararlılmaydı buradan düşen bu kadar. Paralarla. Piyadalarla. Ötken ağır, zor hareket ağır. Ağa, bizler hiç malumat vermeyin size bu durumdan da gözlerine. Bunu 38 sağlı. Bunu 38'in birincisi olarak. Bu konuşan bize de şu. Bu ay devamında kayan ne? Malumat kayan bize. Gayrıma sağlamak. Şahsı, tek korktuğum ötü deyip bulat. Gayrı müracaat etsek bulamam. Lan maşının teknikap korktu deyip. Bu ne işte bulamam. Ya şu bu hafta trailerde canağa. Şimdi şoför benim mengizde bu. Tolga münasebetin. Sordu üstü saytlarda çıktı. Kaşkadarya'da bir adam dokümentini vermeydi. Gayet ustaydı. Ben bu yüzden gayet dost deyip otan dokümentini vermeydi. Söyledi bir 20 minutta erkek söyledi bu. Жаңағы трайлер шақырады, эвакуатор менен алып кетеді, соған мүнәсіп етіңіз сіздердің. Мен сіз шақырып алып кетеді. Нәресми де бұлай жа. Шұнды, енді ол жол патруль қызметкерлерінің талабын бойсынбай тұрды. Автомашина, өзінің автомашинасын ішінде отырыпты, талапқа бойсынбай тұрды. Инспектор мәжбүр автомашина эвакуаторға жүкліп, һәмме жүклегенде өзінің һәмме қауіпсіздік техникалары бар олар. Harp koyadı, başını bulma, kımında gitme hocam. Mecbur ne yapar o kadar? Halkla boşun ben. Şimdi o ayda uşu, o maşının iyisi mi?
Я бір жерден ұрлап келатыр ма, бізді білмейміз оған. Соны біз анықтау мақсатында апарылады ол да. Адам мен жеген қоспа деп. Қосымша арламанда енді сіздің сұрауыңызға да. Бұл жерде енді айдаушы менен инспектордың ортасындағы тәртіпті белгілейді ғой кітап мынау. Базарлау мақамасының 307 саны қарар бар. Әммесі ұсыны білмесіліктің ақыбетінен келіп шықты, сіз айтып отқаныңыздар. Осы 2015 жылы 24 декабрь күнгі 307 саны қарарды, базарлау мақамасы жол қайдалары тұрғысында қарарды, айдаушы жақсы білгенде, егер инспектор айдаушыдан нызамлы тәртіпте жүйелерін тағдым етуді, яғни болсам автомашинадан түсуді сұраған уақытта осы 307 саны қарардың 7-ші бәнді бойынша айдаушы өзінің жүйелерін тағдым етуі, кейін әкімшілік баяндама рәсімдестіргеннен кейін өзінің десін шикаятын білдіруге хақлы. Егер де ол хақаттанам сөйлеп инспектор қате рәсімдестірген болса, ол көріп шығылып рәсімдестірген әкімшілік баяндама кейіншерген бекар бола береді ол. Ол жерде ол айдаушының бүтінлей қате. Сіз айтып тұрған нәрсе базарлау мақамасының 2011 жылы адаспасам 90-149 саны қарары бар. Сол қарар тигарында автотранспорт құралын жәрмен майданына алып бару тек эвакуатор жәрдемінде алып барылады ол жерде. Я енді кешіресіздер, мен және тұрмасам ба, сіз енді тергеу жүріп сіздіңіз. Бұған ондай жауап беріп, сіздің жауабыңыз қате. Неге деймін? 384-тің әкімшілік жауапкершілік хақында кодексі көрсетіп қойды сізге. Егер шақсың бюджеті болмаса, жаңағыдай неде түспей тұрып отырмаса, инспектор шақырады учаскеге, я мысалы милиция. Оны мәжбүрлі түрде алып кетіп, жақын жерде ішкі істер бөліміне апарады деп қойды. Тоқтап тұрып. Ішкі істер бөліміне апарады деп қойды. Ол маңда шақсында сипай деп қойды. Ал ана маңдағы машина менен қосып бірге оны мінгіздіріп, біріншімен ол зорлыққа жатады. 384-ті көрсетіп қойды ғой. Егер тоқтап тұрып, мен машинаға отырып, түспеймін деп тұрып алып, ақылық қылып. Менің бірінші аналған мінуге хақым жоқ, машина мінгіздіре алмайсыз, хақым жоқ. Мұзам жол қоймайды, себебі бұл текті. Сол транспорттың өзін апару үшін арналған машина. Енді айтайын деген, сондай кезде сіз қазір жауап беруіңіз керек еді, 384 бойынша жақын жердегі ішкі істер бөлімінде құқықбұзарды, тоқтап тұрмын, құқықбұзарды апару керек еді. Ал транспорттың өзін трейлерге мінгізіп алып кету керек еді деп жауап, дәл анық жауап берді. Ояқтың сұрауына толық түсінбедім. Хақиқатан бұл ондай жауап берді. Сіз әзір кітабыңызды алдыңызда тек инспектор емес, пұқаралар құқықбұзарды айтылар көрмедім дегенде болған. Айдаушының өзі айдаушы менен. Я енді әзір бір емес, енді мақамымызға келетін болсақ, мақамымызды кешіресіз енді осы жерде. Мақамымызға келетін болсақ, мақамымызға да қате жауап бердіңіздер кеше. Сіз айттыңыз мақамымызға, мен дедім қатаң түрде ескерттім дедіңіз инспекторды, қызметкерді. Біріншіден, ынтызами жаза шара қолдану сіздің басқарманың уәкілдігіне кірмейді. Дұрыс па? Онда қалай қатаң ескерт? Тоқтап тұрмын, тоқтап тұрмын, мен бірақ сұрап едім. Қатаң ескертуіңізді шығарып, қатаң ескертілді дедім. Ескерттім дедіңіз. Ескертілді. Ескерттім дедіңіз, записте тұр. Жақсы. Депутат, регламентке қарап, жұмақаймыз. Қалған жағында мен салауатқа біздермен сесіп отырып сұраулар болса, жазып қалдым. Регламентке әмелі тек бұларды жұмыстанды. Салауаттың мейде контактлары бар, кіргенде жұрап береміз оған. Шаршап яқты тақмыр бар екен. Мұрат Құсиялысынан қазіргі орман Ташкент мұқұт автотранспорт директоры су орнында модерн қуат ағысы сәкілей жұмар етті. Сол машиналарды ұстап, тәркіледі ғой автомер. Сонда мысалы документ көрсетпей, эвакуаторға салып алып кету енді соның бір басқа бір жолын істеуге ләжі жоқ па, например, жақсы бір модуль система қосап, андроид соған машинаның номері кімнің атында екенін көрілсе, например, өзін айдап бара жатқан болса, айнасын қағып, бұны документті көрсетсеңіз бола ма, именно машинадан адамдар жаңағы шофер түсірілген шәрт емес та, мысалы модуль система болып, әрбір гайда қолында бір планшеттей бір телефон болып, интернеттен не как интернетпен тазадан бір программа жаралсақ та, например, сонда ғана бір азмас сол жай қызметкерлерге бір жалобы азаяды еді да, например, жолда тоқтатады гайлерді, мысалы гай қызметкерлеріне айрым гражданский машинамен тоқтатады. Мен негізінде қарарда көрсетіп отыр, форумне өзім бекітілген ереже көрсетілген форумне машинамен жүреді. Сол жерде айтып қойды, тоқтап
жатады, біздерді әдет болып кеткен, машинадан түсіп бар, ғаймен сәлемдесеміз. Сол жат алдын жоқ болу керек, машинада отырмыз керек, шетелдегі дейі болып, қай болады жын. Өздерге документ сұрайма, документ тағзым етін деп атты, документ көрсетуіміз керек. Ол қолынан берілмеді, көрсету, бірінші өзінің шақсы жаң, ұдастырдесінің есім бәрін көру керек. Соған асылсам, кейін жаңағы дислокациясыз бәрін көріп болғаннан кейін тағзым етті. Тағзым еткеннен көрініпті ғой, одан кейін ар жағынан, ар жағынан айту керек сол ғай қызметкер. Қандай мына жерде мынаны бұздыңыз, мынаны мына қылдыңыз деп. Біздер де аз ғай қызметкерлерінде қатты бір үстінлік болып тұрды, шоферларға мысалы бір күшті бар, не дейді, грубый отношение болады айрым ғайлер. Мысалы үшін той желілерде жүрген Каптива машиналар өтті, мысалы үшін қашы, қашып, мына жақта жүреді, например. Негізінде енді оларға лицензия беріп қойған АБР дейді, бұйырдың асасында лицензия беріп қойды, например. Лицензияда жолаушы тасу деп қойды, мысалы үшін. Кейін соларды бір жақсы қылып, шо ғай қызметкерден қорықпайтындай дәрежеде қылсақ қалай болады, шоферлер қорықпай, ғай бар ондай деп мысалы ондай емес, документарный болып келіп и тағдым етіп, шо андроид системада болса, кейін жаңағы жақсы болар еді. Рахмет, бағу. Жазып алып, мынасы үйрену үшін қалам беремін. Мен не болсам бола ма? Жаңағы айтқан не? Машинадан түспеді, документін тағдым етпеді, эвакуаторға салып алып кетті, ол заңды емес, һәм тағы басқа кодекс бойынша деп атыс көп. Ютубта деп атыс, Ютуб, һәм Ютуб, Ютуб, Ютуб дейді. Ютубта бір ролик шықты, баяғыда болған болса керек, алжаспасаң өткен емес, алдыңғы жыл. Пақтасанады. Алдында эвакуатордың водителі енді тіркей жақ кезінде, ана бойсын баяғыда айнасын ашып. Тіркей жақ кезінде дүк кетеді. Ол водитель, спарктың водителі бар, Америка бар, сіздің балаңызды, анаңызды дүппейді, кім гарантия береді? Законның обратный тарифі бар. Яғни, ГАИ МВД қызметкері болды ма, участковый шақыру шарт емес. Шақырып отырамын дегенше, ол спарк кетіп қалып, сіздің балаңызды, сіздің әкеңізді, сіздің хайеліңізді, сіздің байыңызды қағып кетеді. Дұрыс па? Сөйтіп сіз отырасыз ба? Ой, ой, неге ол оны айнасын сынды тоқтатпады деген не? Законның обратный тарифін бар да, оның қар тарифімен қалқыланды. Тек бір тарифімен ала бермен, ойырды ғай қақсы жоқ, кодексі жасып көрсетті. Өзі оның бар етті, әлі қорғады. Сізге, біз бұл тұсы оның шарауы бас, қарыға деген не? Соны мен өзім дешімін Ташкентке барып, декарлатуға ұсыныс беріп, и базарымыз қол қойды да. Екі оның тарифі, бірінші жаңалығына тұрып қойылатты. Сол бір 39-да тіркі нөмір бар ғой, например. Тіркі нөмір, бір 39 бекарланды, тіркі нөмірден бекарланды болып тұрса, ішінде тіркі нөмір. Бекарланды болмасын? Бір 39-да бұл жерде жөнелтілді таксилер бойынша. Бұл жерде енді несиді көрсетіп қойыпты, реңі танымалы мемлекеттік белгісі деп көрсетілген. Енді бұл жерде реңі бекарланса, мемлекеттік белгі бекарланады деп бұл жерде айта алмаймын, положениені қайтып жібереді да оларды керек. Положениясында, законды, просто сіздер көріпсіңіз не? Законды, ана қысқашасын оқиыншы да, комментарий деген бар, қандай закон. Комментарий. Законда комментарийсінде жазып қойды маған. Жеке іспеленген болып ашылуы керек. Атын төлеуке, ол такси, сағын мәдінекі басқан. Бір мен, мына Мұхтарам президент қырек отыз қара шығарды. Бірінші февралдың қара шықты екінші, екі айдың үшінші күні сіздің алтыншы май күні қара шықты 2019 жыл. Айтайын дегенім, қырек отызға қайшы келіп қалды біз отызды. Себебі сарыға боялмаса элиминаған материалдан пайдаланған қалда лицензия берілсін деп қойды. Мысалы юридический фирмаменен бірген қалды да, бірге қамқорлық қылды мысалы шартнама асасында. Бірақ біз отызды қайшы болып кетіп қалғанның себебі сарыға боялмасын деген арменге басылады, қанмен жеріне басылсын деген жері жоқ. Мысалы үшін мен ГАИ-ге бардым, фирмам. Түтін нөмірді, наклинге басып түтін нөмір бересіз бөлсін, яп дейді бұрынғы сұрағы. Сіз нөмірді жүнелісі ба, жүнелісіз ба? Жүнелісіз, да? Жүнелісіз, да? Сіз айтып едім. 38 ба, жүнелісі ба? 39. 38 ба? 39. 39, олар бұл бая болу шарт емес. Енді сол 39 бекарланса түтін нөмір бекарлана ма? Мысалы үшін түтін нөмірге қатты ұсын сұрайды. Сертификатлар ұсын сұрайды. Сертификатларға бизнес берілді. Берді. Мысалы, сен бір мекеме аштың, бұл мен налог төлеуім керек. Тұрмыс ол мекеме бойынша сен де мысалы өзің мемлекеттік белгісімен жүріп, өзі лицензия сенде алды ма, мемлекеттік белгі өзінікі болатын болса, ол машина атында сен оны ұстай алмайсың. Иә. Енді жаңа бір тәклиф ұсыныс берілді. Тәклиф 95 деген номер бар ғой, сол жерге сарыға келмеген материал анаразби барлық жаққа салып қояды. Сары мәліметі басылады, кеше мен Ташкентке ұсыныс бердім, ол өзі көріп шығатын, оны
күчүн энерги жарды уже аваз берип атты да. Сары нагрелка койлордун номерин капталды 95 кадр российский транзит номер болот. Сондай сары болот да, кимде ким таксиге жүргөн сары нагрелка басып жүрөдү. И таксиде мисалы жумуштарын өзү нагрелкин алып келет да, барып жүрөт да, кайтадан басып жүрө берет. Аткы номерди бекарлоо керек. Себеби бекарланып атты да. Отуз номерге неше пул төлөндү? 3 такым үчүн айтышпайбыз. Таксиге шартнаманы аласың ба машинала? Ба? А ол өзүң шахсы жүрөт болсо калай ол көчөкпумай дейм? Сол жагы бар. Көчөкпумай да. Ал көчөкпумай дейм. Экинчи жагынан караган да, экинчи бала жөнүндө, биринчи бала жөнүндө. Оган сурал жооп да, көчөкпумай дейм. Например, көздөгөн шахсы мисалы келип бүлкүтүп көчөкпумай дейди. А, мисалы жана той сүйүлдө жүргөн Captiva-лар той сүйүл деп бизде берилмейт. Той сүйүл бизде берилмейт. Жанагы айтасыз го, кыз халкка кыз көчөдө берилет. Той сүйүлдө деген өзү жок. Той сүйүлдө өзү жок. Бир жума тогуз статьяда груп болуп карагетелер деген болуп келген. Кечиресиз да, сиз туура түшүнүп алдыңыз. А сиз айтып атасыз, сонун бир туура адам. Эле мамлекет белге жагы белгини коямыз деп атасыз го. Улан туура келмейт да. Мош келген го, бирок жанагы жагында ал өзүнүн кызмет убактысы пайдаланылат. Эми көбү жүк тасып го, бир айга берилет, ал жүк тасып атыр ал да. Ал картошка тасып, ал пияз тасып, ал жолу тасып го. Бул жерден баса жай болот. Бул болот го. Калган ишти Дамас автомобиль да. Неге Дамасдын документи жеңил машинада мисалы үчүн да. Эмне үчүн Дамас адамдарга жолаушу тартууга техника бизде басып жооп бермейт? Мисалы үчүн Дамас жеңил машина турса, сарыга боялса лицензия берип турду. Мисалы үчүн да. А неге анда 130 тогуз жеңил машинада лицензия берип атат? Эки бирдей болот. 130 тогузга протоколго туура кетиптир, бул да 130 тогуз берди, жөнөлсүн машина. Мен бага туура барыпсызбы сондай деп, сизге жөнөлсүн. Олар да жөнөлсүн машина, маршрут болот. Жөнөлсүн деген сендики жөнөлүпсүз такси сиздики ондуку жөнөлүпсүз маршрут 130 деген 139 чыгарылган ар кайсында өз ажери чыгарылган төртүнчү тармагы регламентке амелдүү керек бул жерде мен модератор сыпатында регламент белгилеймин бул жерде 10-15 деп коюпсуздар мына жагына бизге артыш жок биздердин кийинки жыйнагыбызбан бар бул жерде калган жагында салават менен тикелей кабарласып майлы мойнасы келген эмес мен айта жаткан өткенде транспорт министрлигинен сурашуу болду го кечегиде сол мына бизде баары бар сол гаи кызметкерлерине болуптур да азыр себеби биздер жактагы таксилер кадегенче я бир лицензиясы жок күнү кече мен транспорт министрлигинен гаи кадымынан ар тараптан бир адам чакырып күнү кече рейд өткөрдүк да бирок рейд өткөргенде булар кирип кеткан кезде азан убакта гаи постта турган буякка айткан гай менен менин аузу бир таксилердин э сөйтип жок улума такси мен өзүм айым чөп менен калса күн суук мен обедке де чыкпай жүрдүк сонда бир эки машинада уставык эч кайсынын лицензиясы жок да эми менин айта жагым сол гай кабиналары болсо да сол жолдун бир несин тартипке салууга бола ма энди лицензия эч нерсе истей алган жок кече барганда мен жанагы неден транспорт министрлигинен эч бир жумуш болгон жок кыласы айтканда ояктан чыгып турду ал эмне кылдыңыз дейт мен айттым эки адамды устады олар гана натыйже болгон түшүндүм сиз түшүндүм ол жазып алды өкүнүч болгон маган жана бир рейд өткөрөтүн болсок адам керек болуп турду да бир тартипке салып нормага салуу керек өздеринчи үкмөткө пайдасы жок калкка бир зыян тийип атыптыр күндүн суугу менен эртең 50-60 сумга чыгарат эне өздөрүнүн калтасына түшөт оону гайдын калтасына түшөтүн анык билем мен билем гай менен тең сүйлөшүп жүрүптүр мен аузунан сүйлөтүп ан берем эми алган адамдардын бизде гайге пален сунуп тастасак аркайым жүрөбүз бизер тутамайт себеби келген таксилердин баары барына качып кетти бир адам бир такси оны кадагалоого алды зафира сиз айттыңыз тыңмады жазып алды кадагалоого алды биз эми жазып алдык каражатында техникалдын кызметкери калктын оозунан жазып берем эми оо эмне бул жакта турмайды бул жакта аскардын баласы эмес өз алдынан бар сизге жардам берет келисиз го кичине менде бир не бар да сиздин суроолоруңузда да сиз айтып атыпсыз го гаймен бир сиз автогон деген немиз бар научный аныбай деген кайсы машинанын каздары болсо сол машина аныбай сени өлтсе бизде водитель нукс деген группам бар кимиңиз билесиз ба водитель нукс группасы айтады мен автогон гай тутту мне андай гай тутту айтады водитель өздөрү мен гайдин ичинде жок ол өздөрү айдоочулардын арасында өткөн сайт бар да бул мүмкүн го сизде мойнок кичкентай жер хамиси бири бирин тааныйды азамат ага акыркы сурооңузду берин
Автомобиль айдаушылары нарушение қылады да, водителі. Нарушение қылады, яқшы нөксте болсын, районда болсын, нөксте біле көбісі. Нөксте келеді ғой, нөксте нарушение қылады. Мен өзім газетімден шығардым, дұрыс, бір фото, репортаж қылып, тек бір мәрте шығардым да қойдым. Дұрыс, күтті эффект болды, но күтті эффект, но эффект тоже. Қаз көшті, Төлмейхана бетке окошка дейміз, жалпақ тілді. Не білу бойынша, штрафты біліп, анықлап, не ұшын екенін анықлап, там қанша екенін анықлау. Енді қазір заманда электрондарға өтіп кетті, қамеміз уже пеймей, клей, қаме заттан төлей береміз. Ол адамның өзінің айыбы, ол кассада очередь тұрды деген, сен пластигің жоқ па, біреудің пластигін пайдалан, төле. Ол жерде кімнің атын төле деген не жоқ. Төлесің, ол адамның өзінің айыбы, құқығының білмесілігі. Білмесілігі ол гайдың айыбы емес уже. Бұл жерде сұрау Төлмейхана бетте де тек болған, яғни алдын енді айдын жол бет департаменттің қасында еді, штрафты біліп анықлау окошкасы деген бір жерде. Бірінші сұрау соны көбейту ілажі бар ма деген. Яғни себеп база бір ғой, әмесі сетпен жалғанған, Ташкенттегі общий базамен жалғанған. Сол компьютер екінші компьютерді алып, ана жерде основной отырыпты, мына жерде екінші компьютерде адам ол жерде отырып. Просто бұл жерде енді жеме жемегенде бағана қайтадан сол гәпке тақалып жатыр ақша. Штат ажыратылуы керек оған қосымша не смета көліп шығу ғой. Енді ол бойынша егер может келесі жылға планданыс бар шығар да. И кейінгі сұрау міне сұрау көп, бірақ кейінгі сұрау көп водитель, жаңа водителі нукуса деп жатыр ғой, мен ода бар едім, жақында шығып кеттім. Просто пытықстығы гілең түсінбеушілік, гілең гай жаман. Хақиқатын айтайын. Гай жаман, гай жаман, гай жаман. Ішінде не? Ол водительдердің өзінің айыбы болатыр да. Закон бар дейді да, бірақ законның арғы тарапы бар деп ойламайды да. Көп водительдер сұрау береді. Камера тұрды ғой, камера тұрған светофорларды. Дұрыс, көбісі асық айдайды, не қылады, 70-тен городской режим сақталмайды. Секундамен қоюдың ілажі бар ма деп жатыр. Хаммесінде емес, законда жоқ, бірақ ілажі деп жатқан да. Неге мәжбүрлеп ішінде права алу үшін барамыз ғой, жолға қойса штраф төлеу үшін емес. Штраф төлесе де права крипто тастағанмен праваны әкеп бермейді ғой қайнер. Иә, мен окошканы көбейту ілажін сұрадым. Көбейту. Яғни адамдар білмейді. И секундамен светофор болған. Енді қалған сұрауларды саламатта сізге беріп қоямын да. Жоса, жалпы бүгін ашылған сағатта 2 жаба бар ма, 2 жаба бар ма?